Армысыздар агайын кадырлы көрөрмен. Бүгүн касиеттүү жума күнү. Жума сайын жумадагы жүздөшүү кабарын силердин назарларыңызга сунатабыз. Бүгүн арнайы осу кабарды Туран шаруа кожолугунун мактаалык алкагынан баштаптырбыз. Өйткөн осу Туран шаруа кожолугунун башчысы Алалык маслихаттын депутаты Хабибулла Азимовду осу мактаалык алкагынан таптык. Энди осу Хабибулла агабыздын жүргүзүп аткан жумуш төңүрөгүндө депутаттык бағдарламасынын орундалуу жөнүндө көптөгөн ой пикирлер мен бөлүшүүдү жөн көрдүк. Осы жерде кызуу жумуш жүрүп жатыр. Казыр Кытайдан келген жаңы техниканын жумуш процесстеринде осы калык калуусу бизге айтып, аны көп көрөрмендерге усунат. Хабекимовский сат, сиз өзүңүз билесиз, биздин телеарнада жумадагы жүздөшүү кабары калык калууларына арналган. Энди кабар кезеги өзүңүзгө келди. Сизди мынау мактаалык алкаптан кездештирдик. Дегенде аткарып аткан жумуштарыңыз төңүрөгүндө шамал ой бөлүшсөңүз, анан кийин эстүүмүшчө осы мактан эгүү процессти әрі жаңа техниканың Қытайдан келген қолдану барысы жөнінде де біздің көрермендерімізге, мақташыларға түсіндірсеңіз, сол технологияның процестерін білсе деген ойдамыз. Жұмадағы жүздесу деген көрсетуіңізді біз бәріміз апта сайын көріп отырмыз. Онда Түркістан төңірегінде болып жатқан жақсылықтар, жаңалықтар, проблемалар туралы сөз жүргізіп жатыр. Мына бүгінгі хабар біздің мақташылық саласы деген. Бұдан өте қуаныштамыз. Мына мақта мен біздің Түркістан қаласының 80% адам айлансады деп ойлаймын. Енді мақта туралы өте проблемалар көп. Ол мақтаның бағасы туралы, мақтаның өнімі туралы. Біздер кейінгі уақытта барлық мақташылар бұдан 50 жыл алдыңғы технологиямен мақта егіп жүр. Соның үшін мақтаның өнімі аз болып, мақтаның пайдасы таппай жатқан туралы көп әңгіме болып жатыр. Біз Туран шаруа қожалығы бұл туралы көп ой жүргізіп, мына 3 жылдан басталды. Израильдан 30 гектарға тамшылап суару технологиясын әкелдік. Одан кейін Қытайдан әкелдік. Сөйтіп, мақтадан мол аны өнім алып, одан тиімді пайдалану туралы да іс жүргізіп жатырмыз. Мына бүгінгі күнде жаңа бір жаңалық, мақта бойынша ең озық технологияның біреуін әкелдік. Бұл Қытайдың пленканың астында тамшылап суарып әдісімен екілі деген мақта. Бұл әдістен біз бүйлі 150 гектар жерге қондырғыларын сатып алдық. Қазіргі күнде осы әдісімен мақтаны егіп жатырмыз. Бұл әдістің жақсылығын айта кетейін. Бұл жерде біріншіден мақтаға қолданатын судың 70% өнімделеді. Ондан кейін бұл жерде арам шөп өспейді, сол себептен бұл жерде культивация деген болмайды, шапық деген болмайды. Бұл жерде бірінші мақта екілгенден, мақтаны тергінші барлық жұмыс, солға кете деген жұмыстар, технологиялар барлығы шланг арқылы орындалады. Бұл пленканың бір айрықшы жері, 120 күннен кейін мақтаның вегетациус уақыты бітіп, мақта ашылар уақытында пленка өзден өзі жоқ болып кетеді. Ол арнайы ауыл шаруашылығы үшін шығарылған пленка. Енді бұл жерге кетіп жатқан оборудованияның бағасы бір жылда бір гектарына 180 мың теңге айланасында болады. Бұның бірінші қолдануда басталуы өте қиындау, қымбаттау болады. Кейінгі жылдарға бар жоғы бір гектар жерге 30 мың теңге қаржы болады. Өнім туралы айтатын болсақ, біз азыр мақташылар 18-ден 24 центнерге орталығында өнім алып жүрген болса, бұл жерде 58-60 центнерден өнім алып, және 3 есе артық өнім алынады. Соған байланысты бірінші жыл жіберілген қаражат қондырғының өзіні қаражатын қаптауға кетеді. Екінші жылдан бастап жақсы пайда табылады. Әке, енді мына мәселе жөнінде айттыңыз ғой, сырттан келген технологияны пайдаланып жатырмыз деп. Бұны суару, тамшылап суару процесімен жүре ме, жоқ өзі арнайы бұл суаратын техникасы бола ма? Бұның арнайы техникасы жоқ. Мына қазіргі көріп тұрған жеріміз 30 гектар жер болса, сол 30 гектар жер 18 бөлікке бөлінеді. Әрқайсы бөлікке өзі шлангымен су жіберіліп тұрады. Үстінде жүрген жаңағы агроном техниктер жердің құнарлығына қарап, жердің намлығының процентіне қарай оны жіберіп тұрады. Басқа операциялар жүрмейді. Енді минералды тыңайтқыштарда суда жібітіп, осы су арқылы жіберіледі. Соның үшін басқа техниканың кіруі
операциялар болмайды оның үстінде. Қабеке, біз білеміз, ел білет, мысалы осы тамшылап суаруды облыс бойынша сіз бірінші қолдандыңыз. Ол техниканы 2-3 жыл болды пайдаланып жатқаныңызға. Енді мынау техникалық процесс келген кезде ол тамшылап суару істен шыға ма, жоқ өзге жерге пайдаланасыз ба? Біз 2007 жылы Израиль елден шығарылған тамшылап суару қондырғысын алып келгенбіз 30 жылға, 30 гектар жерге. Оның гарантия уақыты, пайдалану уақыты 3 жыл. 3 жылдан кейін оның майда шүйде жаңағы шлангылары бар, соларын ауыстырылады. Қалғаны және 5-6 жылға пайдалана береді. Енді бұл пайдаланып жатқан жеріміздің жаңағы су беретін қондырғыларының бәрі 3 жыл 5 жылға болады дағы. Әр жылы ауысатыны осы пленкасы ауысады. Ішіндегі жаңағы суын тарататын жіңішке шлангысы ауысады. Сонда бар жоғы бір әр жылы қайтадан жіберілетін қарыз 30 мың теңге айланасында болады гектарына. Қалған қондырғылар бәрі пайдалана береді. Біз 2007 жылы тамшылап суаруын 30 гектардан бастаған болсақ, биыл 300 гектарға қондырғымыз бар. Біз енді әр елдің шығарған қондырғысын тексеріп көріп отырмыз. Бізге қайсы тиімдігі екенін. Израильдікі де біздікі 15 центнер өнім алып жатқан жерімізден 40 центнерге жеткізді. Қытайдікі енді осы 20-15 центнер алып жатқан жерден 55-60 центнерге жеткізеді деген ойымыз бар. Соның үшін бізге келешекте қайсы елдің шығарған қондырғылары жақсы болатын болса, біз соған қарай жұмыс істейміз. Ендігілігі біз енді өзіміздің шаруаларға мол технологияның бір шама қондырғыларын өзіміз шығарып, және көмек берсен деген ойымыз бар. Бұрынғы шығарылған қондырғыларын ол тастап жібермейміз, олар қайтадан басқа жерлерге пайдалана береміз. Қабеке, мына жағынан әкен техниканың қалай жұмыс процесі жүретін төңірегінде айтып кетсеңіз, өйткені көптеген адам осы техникаға қызықшы болуы мүмкін. Сондықтан олар да біле бергені жөн ғой дейміз. Бұл туралы айтып кету керек. Өйткені бұл техника бүгінгі күнде мақтаеку операциясында 6 операцияны бірденеге орындап кетеді. Біз үйреніп қалғанбыз мақтаны бір селкемен бір өт пароходта бір селке екеміз деп. Бұл селкеміз бір келатқанда 4,5 метр жерге 12 қатар мақта екеді. Соның ішінде 6 қатар тамшылап суаратын шлангысын тастайды. Үстінен пленкасын жапады. Ондан кейін мақтасын екеп, екілген мақтаның үстінен қайтадан топырақ тастап, пленканы да әр 1,5 метрден топырақ ұйып, біздің ана апқауымызға қарай жел көп болады ғой. Сол жел көп уақытында пленка ұшып кетпесін деп, әр 1,5 метрден және топырақпен бастырып кетеді. Сөйтіп бір өткенде 6 операцияны орындап кетеді. Мына егіліп жатқан шитті өздеріңізден алдына ма, жоқ әлде Қытайдан келді ма бұда? Жоқ, біз бұл екіліп жатқан шит өзіміздің баяғы 40 жылдан бері екіліп келатқан біздің районға өте район еріндей сорт, бұл S4727 деген. Бізде ол мақтаның өнім бермеуінің себептері жаңағы судан, басқа минералды тыңайтқыштан біз оны жеткізіп бере алмастан өнімін азалатын едік. Соның үшін ғалымдармен ақылдасқанымызда ол осы сорттың өзі болады деген шешім берді. Соның үшін осы сорттың өзін екіп жатырмыз. Енді айта кететіні, біздің Тұран шаруа қожалығымыз 5 жылдан бері мақта шитін шығаратын өзінің лицензиясы бар. Сонымен тұқым шығарып, біз өзімізге екеміз. Және айланадағы 1000 гектар жерге осы тұқым жеткізіп береміз. Ұлы Женістің 65 жылдық мерейтойлық тойы қарсаңында Түркістан қаласының құрметті азаматы, парасат орденінің иегері, қалалық мәслихатының депутаты, Тұран шаруа қожалығының төрағасы Азимов Хайбулланың демеушілігімен ауыл жастары арасында өткізетін футбол жарысы өткізілейін деп тұр. Бұл футбол жарысына Қарашық, Жүйнек, Оранғай, Құшата, Қошқорған, Ынтымақ ауыл округтерінің футбол командалары қатысады. Құрметті спортшылар, мына
бүйлі бұл отан соғысының 65 жылығын тойлайын деп отырмыз. Бұл теңіз бізге өте қиынға түскен. Әрбір үйде ата бабаларымыз соғыстан көпшілігі қайтып келмеген, қайтып келгендер көпшілігі инвалид болып келген. Енді жастар өмір соғыс көрмесін, жастар тиіш жақсы өмір сүрсін. Осы біздің ойымыз, спорт арқалы, жұмыс арқалы жастар бір-бірімен дос болсын, тендері сау болсын, салауатты өмір сүрсін деп осындай турнир өткізіп жатырмыз. Мына турнирге біз Қарашық ауылына емес, көрші ауылдардың барлығына шақырдық. Біз сіздердің жастардың тендерің сау болып, спортта үлкен нәтижелерге жетуіңді көргіміз келеді. Сіздердің орталарындағы спортта достық жеңіс тапсын. Мына жарыс болғаннан кейін мұнда бірінші орын болады, екінші орын болады. Мына біздің тұран шаруашылығымыз өзіміздің есебімізден сіздерге жеңімпаздарға көбік дайындағанбыз. Ене басқа да жақсы сыйлықтарымыз бар. Бүгінгі мына спорт байрамы басталды. Сіздерге зор жеңіс тілеймін. Табиғи жаңа мақталық алқапта болдық. Мұның бері қарай бұл жеңістің 65 жылдығына орай өзіміз демеушілік жасап жатқан футбол ойынының куәгері болып оның ашылу салтанатына қатыстық. Бұл жөнінде жаңа бейнетаспада көрсеттік. Ал енді депутаттық мәселеге келейік. Өзіңіз сайлау алдындағы бағдарламаңызда қандай мәселелерді қолға аламын деген уәдеңіз бар еді. Сол жөнінде айтып кетсеңіз. Мен Түркістан қалалық мәслихатына депутат болып сайлануым бірінші себебі мен өзім программамда көрсетіп кеткен ауылды дамыту мәселесі. Біздің халқымыз ауыл шаруашылық өнімдерін өндірумен айналысады. Бұл ауылда өнімді көбейтіру, оның өзінің құнын азайтыру, оны жаңа технологиялар қолдау, қайта өндіру деген мәселелерді қолға алу программа жасап қойған. Соның ішінде мен бүгінгі күнде біршама жетістіктерге жеттім деп ойлаймын. Мына жаңа өзім айтып кеттім, 4 жыл болды. Оңтүстік өңірде бірінші болып мақтаға тамшылап суару технологиясын алып келдік. Оның жақсы екенін елге көрсеттік. Сонан мына оннан басқа 2-3 жылдың ішінде сол технологиямен қазіргі күнде 300 гектарға жеткіздік. Біргені айта кететін нәрсе, сол уақыттың ішінде біздің қазіргі жоспарымыз бойынша өндірілген өнім 2 есе арзан, 3 есе өнім көп болады деген ойымыз бар. Бұл өте диқандарға тиімді болады. Қазіргі күнде біздің осы қаламыздағы көп шаруалар келіп бұны көріп, бұның жақсы технология екендігін көріп қызықшылық білдіріп жатыр. Келешекте біз осы нәрсені біз енді Қытайдан, Израильден тасымай осы жерден таратып берсек деген ойымыз бар. Екінші мәселе бұл ауыл тұрғындарына жұмысымен қамтамасыз ету. Бүгінгі күнде біз 2009 жыл декабр айында күнде 100 тонна шетін қайта өңдейтін майзауыт құрып жұмысқа түсірдік. Сол жерің өзінде ауылымыздан 40 бала жұмысқа орналасты. Бұл деген сөз 40 семьямен және жұмысымен қамтамасыз еттік. Келешекте біз Сауд Арабиясы бизнесмендерімен келісім шарт жүргізіп жатырмыз. 10 миллион долларға жаңа неміс технологиясы бойынша жаңа фабрика құратын болып отырмыз. Ол мәселеде осы жақын күндерде өзі шешімін табады деп ойлаймын. Бүгінгі күнде айта кететін болсақ, үкіметіміздің президентіміздің тапсырмасы бұл жеке шаруа қожалықтарын біріктіріңдер деп отыр. Бұл саясатты біз қолдап жүргенімізге 1-2 жыл болды. Біз бір ғана Қарашық емес, Оранғай, Жүгінәк, Шорнақ, Иқан ауылдардағы шаруа қожалықтарын біріктіріп, селолық тұтынушылық кооперативін аштық. Бұл кооператив облыста бірінші болып ашылды. Оған 500-ден астам шаруа қожалығы қосылды. Оның ашылу себебі бұл ауылшылар шаруашылық министрлігіден, ұлттық қазагро холдингіден беріліп жатқан ақшалар банкілер арқылы емес,
tikeley şarbaların koluna kelip tiyu kerek. Ötken jılı biz sol jolmen şarbalarga 40 milyon tenge jeñildetilgen nesiye alıp berdik. Sonun arkasında birşama şarbalar özlerinin jımıstarını jaksı jürgüzüp, jaksı neticelerge jetişti. Gelecekte sol şarbaların jımıstarı jaksı jürüp ketetin bolsa, hükümet ularga tikeley tehnike, janar jağarmay, baska zatlarını tikeley en arzan bahada jetkizip beruünü kelisip otur. Bu yılda, sol yılda, sol jımısımızda biraz jımıstar istep koyduk. Endi hükümetimizin biriktirgende, şarba kojalarını biriktirip, olar arkalı önümdenin kayta önümdendir. Kosumca jımıs orında aşırınlar dip tapsırma beri batır. Biz bu tapsırmaların üstünde jımısı alıp bar batırmız. Qaybegece biraz nesil aittiniz, endi qala ulusiyetinde, oğuldun masilesini köp kütüretin azamattın böresiz. Дегенде шаруа траншаруа қожалығының төрағасы және осы мақта өңдеу заводында төрағасы ретінде көптеген елге танылған азаматтың бірісіз. Дегенде ауылға сіз жанашырлық жасамағанда кім жасайды? Дегенде алдағы уақытта атқаратын жоспарлардың іс-шаралары өзіңіздің көз алдыңызға елестетіп сол туралы айтып берсеңіз. Баршамызға әлім бұл жылы 1 қаңтардан бастап біздің Қазақстан кеңес Кеңес одағы да кеден одағы ашылып, соған мүше болып кірді. Бұл өте қуанышты жағдай. Неге десеңіз, біздің Түркістан өңірінде оңтүстікте жеміс-жидектің барлық түрі өнеді. Соларды біздің шаруалар керекті жерлерге, ол жерлерде өнмейтін жерлерге жеткізу өте проблема еді. Неге ортада Россия мен Қырғызстан мен шекара бар еді. Ертең сол шекаралардың бәрі ашылып, біздің шаруалар тікелей қай жерге өнімін жеткізіп сатуға праволық болды. Біз сол туралы шаруаларға көп түсіндіріс жұмыстарын алып барып жатырмыз. Бүгінгі күнде барып, Россияның осындай ауыл шаруашылықтары проблема бұл жерлерден барып келісім шартқа отырып, олардан алатын заттарға, бұяқтан беретін заттарға келісім шарт. Сонда біздің өнімді өңірде өсетін барлық өнімді жақсы өте тиімді бағада сатуға мүмкіншілік болады деп ойлаймын. Шаруаның жағдайы жақсы болатын болса, ол ертең күнді ойлап, ертең күніге жақсы көзімен қарап, техникасын алып, өзіге жақсы майда шағын бизнесін жүргізіп, кәсіпкерлікті дамытуға болады. Бұл соның бәріне үкімет тарапынан жол ашылды деп ойлаймын. Мына өзіңізге белгілі субсидия төңірегінде мәселе көп. Ал енді осы Қарашығы ауыл әкімшілігіне қатысты көптеген проблемалар бар. Мысалы, жүзім жеміске, онан кейін ауыл шаруашылығына, мал шаруашылығына субсидия беріліп жатыр. Осы төңіректе не шаруалар атқарылып жатыр? Мемлекетіміз шаруаларын қолдау үшін мына 2-3 жыл болды барлық салаға субсидия беріп жатыр. Мемлекет жақсы дамытуға жол ашып бергендеріне 2-3 еседен субсидияны көбейтіп жатыр. Мысалы, биыл тамшылап суаруға 23 мың теңгеден, технология болатын болса 7 мың теңгеден субсидия бермекші. Бұл мақта мәселесінде. Жеміс-жидек, бау-бақша мәселесінде де субсидия жақсы беріліп жатыр. Мысалы, бауға гектарына 400 мың, жүзімге 900 мың теңгеге дейін субсидия беріліп жатыр. Енді үкімет жаңа технологияларын кіргізсін деп, сол бауға, жүзімге енді тамшылап суаруды қолдаңдар деп тапсырма беріп жатыр. Оларға жаңа субсидияларын уақытта беруге беріліп жатыр сондай. Біз мына Қытайдан келісім жүргізіп қойдық. 50 гектар жерге бауға арналы өзінің тамшылап суару технологиясын алып келуге. Біз оны ауылымызда бау екіп, сол көгертемін дегендерге қойып, орнатып көмек береміз. Келешекте, жаңа айтып кеттім, осының біршама заттарын өзіміз шығарсақ деген ойымыз бар. Енді субсидия мәселесінде бүйлі 50 гектардан төмен болған мақта еккен шаруа қожалықтарға субсидияны сол 50 гектар төңірегінде берейін деп жобалап отыр.
Bunun sebebi şarba ұсақ майда шарба қожалықтарыны мемлекет тарапынан біріктіруге ықпал жасау. 2 гектар, 3 гектар жер бар шарба қожалықтарының бүгінгі күнде техниканы үстеуге, оны жаңа себеп барат дейміз, алмастырып екуге жағдайлары жоқ. Енді агротехниканың қағидаларына қарайтын болсақ, бұндай диқаншылық жасаудың артында жердің бұзылып, структурасын бұзылып кету қаупі бар. Соның үшін үкімет сол бірігіп істеңдер деп осындай саясат жүргізіп отыр. Қабекенде бір күнде ұлы жеңістің 65 жылдығын мерекелеп отырмыз. Оның алғашқы шаралары өзіңіз көп болдыңыз, өзіңізге демеуші болып онда қолдап жатырсыз дегенде түркістандық көрермендерге, ағайындарға, Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен тылдағы еңбек еткен ардагерлерге осы мерекемен құттықтасаңыз. Әріге мына бүгінгі сұхбаттан пайдаланып, сіз арқылы, телевидение арқылы барлық түркістандықтарды ұлы жеңістің 65 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Бұл жеңіс бізге оңай келген жоқ. Барлығымыздың семьямызда ауыр жоғалыс болды. Біздің ата-бабаларымыз көпшілігі соғыстан қайтпай қалды. Енді біздің жастарымыз еш уақыт соғыс көрмесін. Осындай бейбіт өмір сүрсін. Еліміз, елбасымыз арқасында дами берсін. Мына 2010 жылы Қазақстан ОБСЕ-ге төрағалық қылып жатыр. Бұл төрағалықтың арқасында Қазақстан көп жемістерге жете берсін. Бүтін жер жүзіне талдансын. Барлық халқымызға тыныштық, амандық, семьяларға бақыт саадат тілеймін. Қабеке, бұл мерекенің алдындағы сұхбат болып жатыр. Оған өзіңіз куә болып бізге сұхбат беріп жатқан жағдайыңыз бар. Дегенде сізге де осы мереке қарсаңында өзіңізге, отбасыңызға табыстар тілейміз. Сіз басқарып отырған ұжымға аруақта еңбектері жемісті бола берсін деген ойды айтамыз. Ал енді халық қалауы ретінде ауыл тұрғындарына өзіңіз сайлаған сайлаушыларыңыздың аманатын орындай беріңіз деген оймен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Ал қадірлі көрермен, келесі жолы кездескенше қош сау болыңыздар.